Глубокой ауданда түрлі салада үздік атанған жастар марапатталды. Жалын 2023 форумы ауданда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. 7 номинация бойынша таңдалған жастардан бөлек, басқа қырынан танылған үздіктер де алғыс хат пен түрлі сыйлықтарға ие болды. Жас қазақстандықтарға әрдайым қолдау көрсететінін айтты. Еліміздің ертеңі де, болашағы да жастар. Жаңа Қазақстанның дамуы тікелей жастардың қолында. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев былтыр жастар туралы дәл осындай пікір айтқан болатын. Аудандағы жалын 2023 жастар форумы алдағы уақытта дәстүрлі түрде жалғасып, жыл қорытындысы бойынша қатарының алды болғандары арасынан 16 адам іріктелген. Еңбегімен көзге түскендер 7 номинация бойынша таңдалды. Жылдың жас маманы, үздік жас спортшы, үздік студенттік көшбасшы, жылдың жас таланты, жас кәсіпкер, жылдың жас волонтері, жылдың жастар көшбасшысы атақтарына бір жыл ішінде аянбай еңбек етіп, көптің көзіне түскен мықтылар ғана қол жеткізді. Аудандық жастар ресурстық орталығы директорының міндетін атқарушы Лаура Нұрқасынова үздіктерді іріктеп таңдау оңай болмағанын айтады. Бүгін бізде жалын 2023 атты жастар форумы өтті. 7 номинация бойынша әкімнің сыйлығы беріліп жатыр. 7 номинация одар жастардың жас көшбасшы, жас спорттық көшбасшы, жас үздік жас спортшы, және де үздік жас кәсіпкер, жылдың жас үздік волонтеры. Осы номинациялар бойынша осы форум өтіп жатыр. Жылдың жас маманы номинациясына Тілек Дәуітбеков лайықты танылды. Ол аудандық балалар шығармашылық үйінде авторлық бағдарламасымен құрылған биоорталық жас табиғаттанушылар үйірмесінің жетекшісі. Осыған дейін республикалық үздік жас педагог 2020 атағын алған. Қазақстан Республикасының білім беру жүйесін дамытуға қосқан зор үлесі үшін министрдің де алғыс хатын иеленген. Осы жалын жобасы премиясының аясында өтіп жатқан шараға өте қуаныштымын, қатысқаныма өте қуаныштымын. Бұл қатысушыларға үлкен потенциал, жастардың потенциалын ашып, жаңа ауыл жерлерде көтерілуге болатынын көрсетеді. Жаңа жылда-жылда өстіп өткізе берсе, жастардың керісінде жігерлендіреді деп ойлаймын. Одан да көптеген жетістіктер жете бергенге. Жылдың жас спортшысы Азар Төлеуханов атанды. Бірнеше жылдан бері дәстүрлі садақ ату спортын дәріптеп жүрген ол бүгін лайықты марапатын алды. Биыл Өскеменде өткен көшпенділер ізімен атты дәстүрлі садақ ату ашық турнирінде бірінші орынды иеленді. Біріншіден бұл спортымыз көнеден келе жатқан спорт болса да, қазір қайта жаңғырып, жаңадан спорт реестріне кіргендіктен енді ғана бізде спорт дәрежесі беріліп жатыр. Сондықтан ең алғашқылардың бастамашыларының бірі болғандықтан осындай дәреже беріліп жатыр деп ойлаймын. Бір жыл болды Шығыс Қазақстан облысының дәстүрлі садақ ату федерациясын аштым, аккредитация өттім. Қазіргі таңда енді барлық күшімді, ынтамды балаларды үйретуге және де халықтың қызығушылығын оятуға бейім бөліп жатырмыз. Жеңімпаздарды аудан әкімінің орынбасары Елена Старенкова марапаттарды. Жастарға рух беріп, қанатты сөздерін айтып, үздік атанған аудан жастарына алғыс хат пен арнайы сыйлықтарды өзі табыстады. Әр жыл сайын сіздердің қоғамдағы және барлық саладағы рөлдеріңіз артып келеді. Қазақстан дамудың жаңа сатысына көшті деп сеніммен айтуға болады. Сондықтан бізге ата жолын, әкенің мақсат арманын жалғайтын жастар мен саналы ұрпақ керек. Жастар білімді және оларда патриоттық сезім болуы керек. Қамқор және еңбекқор, әділ болғаны дұрыс. Салауатты өмір салтын сақтап, спортпен де айналысуы тиіс. Мемлекеттің кез келген бастамасы бұл жастар үшін. Сіздер осы елдің болашағысыздар. Үздіктер кешінде өңірдің өнерлі жастарды әннен шашу шашып, би ұжымдары мың бұралған қимылдарымен көптің есінде қалды. Бұл кеште өнерлілер де назардан тыс қалған жоқ. Биылғы үздік талант Юлия Фурман. Бүгін мен аудан әкімінің жүлдесі үшін сынға түстім. Бізде бұл сайыс ауданда бірінші рет өтіп жатыр. Мен жас талант номинациясы бойынша қатыстым. Күткенімдей үмітім ақталып, жеңімпаз атандым. Форум барысында жастар жұмысына белсенді қатысып, өлшеусіз үлес қосқан жандарда лайықты баға берілді. Номинацияға қатысқандардан бөлек басқа да саланың үздіктері марапат пен естелік сыйлықтар алды. Досжан Мұхамбетқали, Жақсылық Серікбек, Алтай ақпарат.